Астана уақыты бойынша сағат 11:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Студияда Жанар мен Дегрей, армысыздар. Чехиядағы президенттік сайлаудың екінші турында қазіргі мемлекет басшысы Милош Земан жеңіске жетті. Жұма күні басталып, екі күнге созылған саяси додада Земан сайлаушылардың 51,5% дауысын жинады. Ал оның қарсыласы Чехия ғылым академиясының бұрынғы төрағасы Эрджи Драгош дауыс берушілердің 48,5% дауыс қолдауына ие болды. Сөйтіп Милош Земан екінші рет қатарынан ел президенті қызметін атқарады. Бірақ Чехия парламенттік мемлекет, сондықтан президенттік елдің саяси өміріне ықпалы аз. Ал жаңа басшыны ұлықтау шарасы наурыздың 8-і күні өтеді. Перуде полиция 8 тонна есірткі затын тәркіледі. Шара ел астанасы Лиманың шет аудандарының бірінде өтті. Жауапты тұлғалардың айтуынша, бұл заңсыз өнімдер өткен жылы есірткімен күрес қызметінің арнайы операциялар кезінде қолға түскен. Оның арасында химиялық есірткі түрлері де бар екен. Бірақ қолға алынып жатқан қыруар шараларға қарамастан, елде бұл заңсыз әрекетке тосқауыл қою мүмкін болмай тұр. Жалпы Перу, Боливия және Колумбия елдері Оңтүстік Америкадағы есірткіні ең көп өсіріп шығаратын аймақтар болып саналады. Қырғызстан парламенті жол инспекторлары түсірілген видеоларға тосқауыл қою жөніндегі заң жобасын қарастырып жатыр. Себебі соңғы уақытта әлеуметтік желілерде жол қозғалыс инспекторларының жұмысын қаралайтын бейнероликтер көбейіп кетіпті. Жалпы бұл салада жемқорлық деректері күшейіп барады. Ал жаңа өзгеріс жол сақшыларын абыройсыздықтан қаншалықты қорғамақ және оның қоғамға пайдасы бар ма? Тілшіміз сабақтасын. Жол қозғалыс инспекторларын қорғап, ең бірінші премьер-министр Сапар Исақов сөз алды. Жақында болған министрлер кабинетінің отырысында ол жол қозғалысы қауіпсіздігінің қызметкерлері түсірілген бейнероликтердің көбі тәртіп сақшыларының беделін төмендетіп отыр деді. Үкімет басшысының айтуынша тәртіп сақшыларының абыройын қорғап, қоғамда сыйлы қарым-қатынас орнату қажет. Ол үшін жол инспекторларының жұмыстарын телефонға түсіріп, оны жариялауға жол бермей, заң бұзғандарды жазаға тарту керек. Граждане, которые изъявляют в какой-то мере свою активность. Азаматтар белсенділік танытып, ғаламторға қандайда бір жалған ақпарат салса, немесе ішкі істер министрі қызметкерінің абыройына нұқсан келтіретін бейнероликтер жүктесе, олар міндетті түрде жауапқа тартылады. Расымен де әлеуметтік желілерде жарияланған бейнероликтердің басым бөлігі жол инспекторларын нашар жағынан көрсетеді. Бұл жүргізушінің кінәсі емес. Көп жағдайда жол тәртібі сақшыларының өздері біліксіздік салдарынан жүргізушілермен жанжалдасып қалады. Заң инспектор жағында болғандықтан көлік иелері өз-өзін қорғау үшін бейнероликке жүгінеді. Думаю, что эта инициатива она не пройдет. Бұл бастама іске аспайды деп ойлаймын. Осылай тыйым салу арқылы мәселені шеше алмайды. Олар өз қызметкерлерін қайта дайындықтан өткізіп, сіз бен біздің жол қауіпсіздігімізді қамтамасыз ететін сапалы құрам дайындап шығару арқылы ғана бұл мәселені шеше алады. Түрлі ұйымдардың зерттеуіне сәйкес Қырғызстанның жол патрульдік қызметі ең жемқор сала екен. Статистика бойынша Қырғызстанда жол-көлік оқиғасының көрсеткіші жыл сайын ұлғайып келеді. Өкінішке қарай өліммен аяқталатын оқиғаларда жиілеген. Көлік апатын азайту кешенді жұмыс. Алайда бұл тікелей жол инспекторларының міндеті болғандықтан олардың жұмысын қоғам болып бақылау керек. Сол кезде жол бойындағы қайғылы оқиғалар да азаяды. Талғат Бегабдыгожай, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан. Ақтөбе ақылды қалаға айналады. Елбасы биылғы жолдауында ақылды қалалар өңірлік дамудың, инновацияны таратудың және еліміздің барлық ауданында тұрмыс сапасын арттырудың локомотивтеріне айналады деп ерекше назар аударған болатын. Бұл орайда Ақтөбеде заманауи жүйе сәтті іске асырыла бастады. Өңір атқамінерлері жолдау жүктегі міндеттерді тағы бір пысықтап, алда атқарылар жұмыс жоспарын жасады. Ақтөбені ақылды қалаға айналдыру үшін ортақ база құрылып, арнайы портал іске қосылды. Алдағы уақытта портал арқылы 102 қызмет электронды түрде көрсетіледі. Ақпараттық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында іске асатын ел айна жобасы 2020 жылға дейін есептелген. Жүйе толық іске қосылған кезде қала тұрғындары барлық қажетті ақпаратты смарт қосымшалар арқылы жедел алатын болады. Одан бөлек көшелерде, қоғамдық көліктерде бейне бақылау камералары орнатылады. Қазірдің өзінде 40 автобуста камера бар. Мысалға, ақылды көлік мәселесін келетін болса, қазіргі күні Ақтөбе бас деп аталатын жаңа бағдарламалық жүйе іске асырылды. Ол арқылы сіз өзіңіздің телефоныңызға жаңа бағдарламаны жүктеп аласыз. Және сол бағдарлама арқылы қаламызда қоғамдық көліктің қай жерде қандай автобустардың жүріп жатқандығын, қандай аялдамаларға тоқтайтындығы жөнінде толыққанды ақпарат ала аласыз. Елбасы өз жолдауында ақылды технологиялардың агроөнеркәсіп кешенін қарқынды дамытуға мүмкіндік беретінін айтты. Ақтөбе облысы Алға ауданындағы ең ірі мал шаруашылығы кешені мен ет комбинаты заманауи жүйені енгізе бастады. Кешенде 8.000-нан астам асыл тұқымды ірі қара бар. Комбинатта 1 сағатта 15 ірі қара сойылады. Өңделген еттің 40-тан астам түрі дайындалады. Предусмотрено приобретение техники. Алдағы жоспарымыз автоматты жүйемен қозғалатын арнайы техникалар алып алу, яғни тракторды GPS жүйесімен басқаруға болады. Тұқымды себу, гербицидтермен улау сияқты жұмыстар компьютердің көмегімен іске асады. Мұның бәрі астықтың түсімі мен сапасын арттырады деп ойлаймын. Елбасы технологиялық және инфрақұрылымдық тұрғыдан дамудың жаңа кезеңіне тың серпін беретін, он міндетті айқындап, нақты атқарылар жұмыстарды көрсетіп берді. Оның ішінде жаңғыру негізі адами капитал екеніне ерекше тоқталды. Осы мемлекет басшысының берілген тапсырмаларының орындалуы адам капиталына байланысты. Яғни қазақстандықтардың біліміне, денсаулығына, қабілетіне, тәртібіне байланысты. Бұл жөнінде де енді берілген тапсырма бар. Әсіресе мынау білім саласында міндетіміз 2020 жылға дейін барлық балдарды балабақшамен қамтамасыз етуіміз керек. Ол қазіргі таңда 94%. Биыл біз мынау мемлекеттік жекеменшіктік әріптестік негізіндегі балабақшаларды салуды ары қарай жалғастыруымыз керек. Жалпы президент жолдауын халыққа түсіндіру мақсатында өңірде бірнеше ақпараттық топ құрылды. Олар ауыл елді аралап 325 кездесу ұйымдастырған. Ақсауле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуіт, Ақтөбе, Хабар 24. Алдағы уақытта Көкшетау қаласы адам танымастай өзгереді. Жаңадан түзілген бас жоспар бойынша шаһар солтүстік бағытқа қарай өседі. 2020 жылға дейін қазіргі Сарыарқа мөлтек ауданынан тағы 100 шақты көпқабатты тұрғын үй салынып, оның жанынан жеке үйлер тұрғызу үшін жүздеген жер телімдері берілмек. Қаланың орталығы да осы жаққа көшеді. Яғни жаңа мектептер мен балабақшалар тіпті келешекте әкімдікте салынады. Қопа көлінің жағалауы абаттандырылып, Бармашын аялдамасының маңындағы ескі жеке үйлердің барлығы сүріледі. Ол жерден көлді жағалай айналма жол салынбақ. Бұл су қоймасының ластануына тосқауыл болады дейді сәулетшілер. Қаланың ажарын айшықтауға қылшақты өзенде өз септігін тигізеді. Ол үшін оның арнасы тазаланып, жағалауы халықтың серуендеуіне ыңғайлы етіп жасалады. Қопа көлінің жағалауын дамытудың алғашқы кезеңі Кенесары көшесінің тұсынан басталып, Жансая тұрғын үй кешенінің маңынан аяқталады. Одан әрі Көктем мөлтек ауданынан вокал академиясы салынады, ал Мәлік Ғабдуллин көшесі Сарыарқаға дейін созылады. Біз ұсынып отырған жоба бойынша темір жол вокзалы маңындағы 2 қабатты ескі үйлерді сырып, оның орнына жаңа көп қабатты тұрғын үйлер салу керек. Филармонияның маңайы саябаққа айналуы тиіс. Темір жол және автовокзал күрделі жөндеуден өткізіледі. Бұл жұмыстарға тиісті қаражат бөлінеді. Жоба 7 жылдың ішінде жүзеге асырылады. Маңғыстау облысындағы Шетпе гимназиясының директоры Гүлшара Нұрмағамбетова ауыл балаларына латын әліпбиін үйретудің ерекше тәсілін ойлап тапты. Білім ордасының 2-ші қабатына көтерілетін баспалдаққа латын әріптерін қасына қазақша нұсқасымен жаздырып қойған. Осылайша баспалдақпен күнде көтеріліп түсетін оқушылардың көзі еріксіз жаңа әліпбиге түседі. Бастама бар жоғы 1 аптаның ішінде оң нәтиже бере бастапты. Толығырақ тілшіміз Талғат Исламылан әңгімелейді. 32 латын әрпі жазылып, жақтауы гүлмен көмкерілген басқыштарда гимназия шәкірттері алғаш көргенде таңданыстарын жасыра алмаған. Дәптерге өз есімдерінен бастап түрлі сөздерді латын әліпбиімен көшіріп жазып, қоңырау кезінде қызу талқыға салуы әдетке айналыпты. Бір қызығы, басқыштармен жүгіріп ойнауды ұнататын бастауыш сынып оқушылары да аяғының ұшымен басып, дәліз бойымен асықпай жүретін болған. Екіншіден, олардың жүру әдебін түзету мақсатында жасадық. Енді бұны жасағанымызға өзі бүгін 4-ші күн. Қоңырау арасында әдейі бейне бақылаудан қарап отырам, бұл мақсатқа біз жеттік па? Жеттік деп ойлаймын, азғантай күн өтсе де, себебі ең бірінші күні мұғалім қолына қағаз қаламын алып сабақтың арасында өзінің атын жазып үйренді. Оны енді ұжымда бала да жақсы қабылдады деп ойлаймын. Гимназия мұғалімдері яғни күнделікті сабақ беру барысында жаңалықтар енгізіп тұрады. Сол жаңалықтардың дәлел ретінде, жеміс ретінде екінші қабатқа көтерілетін баспада латын әліпбиі орналастырған болады. Латын әліпбиінің ең алғашқы қадамдар біздің мектепте басталып жатқанына өте қуаныштымын. Бір күнде 10 рет көтеріліп түсеміз дегенде дәл осы латын әліпбиі санамызда жатталып қалды десек болады. 15 жылдық тарихы бар Шетпе гимназиясын бас аяғы 160 оқушы бітіріп шыққан. Былтыр 22 түлек алтын белгіге ие болса, тағы 18 бала үздік аттестат алған. Шетпе гимназиясының оқушылары үшін мына табыс партасының орны ерекше. Мұнда оқуда озат, үлгілі тәртібімен өзгілерге үлгі, гимназия өміріндегі жаңалықтарды әлеуметтік желілерде тұрақта жариялап отыратын белсенді оқушылар ғана жайға салады. Табыс партасына оқушылар әр апта сайын кезектесіп жайға салады. Олар сабақтан тыс уақытта екі кітап оқып, ұстазы қойған сұрақтарға жауап беру арқылы түсінігін байқатып отырады. Айта кетейік, жас мұғалімдердің дені осы жерде білім алған. Евразия ұлттық университетінің түлегі Сандуғаш Аманқосова қазақ тілі және әдебиеті пәнінен сабақ береді. Жалпы көп студенттер Астана қаласында, Ақтау қаласында қызмет етіп қалып жатады. Бірақ мен өзімнің Шетпе ауылының, сонымен қатар өзім 11 жыл бойы білім алған Шетпе гимназиясының білімін көтеруге, көркейтуге атсалысқым келіп, 3 жыл қатарынан осы мектепте қызмет етіп келем. Жалпы осы қызмет еткен жылдарымда аудандық, облыстық дәрежеде орын алып жүрген оқушылар жетерлік. Шетпе гимназиясы екі қабатты ғимаратта орналасқан. Мұнда жылына 20-дан аса бала қабылданады. Одан артық алуға сынып кабинеттер жеткіліксіз. Бұл үшін кемде 4 қабатты кешен керек. Қазір бұл мәселе Маңғыстау ауданы әкімдігінің қарауында жатыр. Талғат Исламылан, Саламат Бекпаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Қазақтың әйгілі кинорежиссері Жакен Аймановтың туған жері Павлодар өңірінде Ертіс синема атты халықаралық кинофестиваль өтеді. Отандық кино саласын дамытуға бағытталған ауқымды шара рухани жаңғыру бағдарламасына негізделген. Қазіргі уақытта ұйымдастырушылық топ жасақталып, фестиваль жоспарын пысықтауда. Алдағы уақытта тақырыптық сайт ашылып, қатысушыларды тіркеу жұмыстары бастау алмақ. Бұл шара еліміздің жас режиссерлері мен сценаристерінің, сондай-ақ әртістердің басын қоспақ. Фестивальге қысқа метражды деректі кино өнімдер қабылданып, жұртшылық назарына ұсынылады. Шара шымылдығы жазда Ертіс өзенінің жағалауында ашылады. Бүгінгі күні жалпы жан-жақтан осы кинофестивальға қызығушылық танытып жатқан әсіресе жастар өте көп. Сондықтан да мен ойлаймын, енді Шакен Айманов біздің осы алғашқы режиссерлардың бірі болғандықтан Ертіс Баян өңірінде жалпы кино индустриясы, кино саласын дамыту, ол біздің жалпы мәдениет саласындағы басымды бағыттардың бірі болып отыр. Қарағандағы бейнелеу өнері мұражайында рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Қарағанды шеберлер көзімен деп аталатын ерекше көрме өтті. Оған Алтын қордағы ең үздік 80 туынды қойылған. Суретшілер осыдан жарты ғасыр бұрынғы қаланың келбетін қылғаламның құдіретімен шебер суреттеген. Олардың арасында сол жылдардағы ғимараттар, саябақтар, өндіріс орындары, аллеялар бар. Өкінішке орай қазір көпшілігінің орны да жоқ. Бірақ жас ұрпақ кеншілер шаһарының тарихын білуі тиіс дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ жұрт көрмеден қала құрылысына қатысқан еңбек ардагерлерінің, кеншілер мен металлургтердің, арқадан шыққан танымал өнер қайраткерлерінің портретінде тамашалай алады. Көрме біздің Қарағанды облыстық бейнелеу өнер музейінің қорынан алынып отыр. 80-ге тарта жұмыс қойылған. Бұл жерде негізінен Қарағанды қаласының 30-шы, 40-шы, 50-ші жылдардағы қайталанбас көріністерін көре аласыздар. Және де сол кездегі өмір сүрген суретшілердің бірегей туындыларын көре аласыздар. Әзірге айтарымыз осы. Келесі жаңалықтар топтамасымен сағат 1-де таныс боласыздар. Арнамыздан алыстамаңыздар, жаңалық күтіңіздер.